Уақыттар болады, тойдан бас ала алмай, айдың тек 26 күні той, 26 күні той, 4-ақ күн, 5-ақ күн ғана демалып жүрген кездеріміз болды. Кешегі күндерде карантин деп ресторандар жабылып, есігіміз өзіне өзі жабылып, көшеде біреу сигнал басса атып шығып, келіншек жатып жоқ екен деп. Жүгіре шығып сөйтіп жүрдік. Енді міне бәрі соның бәрі өткен күн артта қалып, бүгін керемет қуаныш болып жатырған бұл шаңырақтың тойы, той құласын ағайындар. Қош келдіңіздер бәріңізге. Мына енді сол 2 ай карантин дегенде мен телефонымды жоғалтып алып, 2 ай үйде жаттым. Жатқанда да жатып семірдім. Я оны осында отырған ақын біледі, біздің жақта әкім біледі, сосын біздің үйде қатын біледі семіргенді. Өйткені оны мен бүгін біліп тұрмын. 2 айдан бері жатып-жатып бүгін тойға шақырдым, ойбай тойға барамыз, тойға барамыз деп қуанып жүгіріп киімдерімді киіп жатсам мына көйлекті қараңыз. Ілгері үзіліп кетіп біреудің көзін шығара ма деп бағана бір уайымдап отырмын. Енді демалуға мұрса жоқ, ішімнен бір демалып алып шамадан шығарып тұрмын. Сол ауыздан ғой қайтып. Демалып ауыздан шығарып тұрмын. Енді мына қадірлі ағайындар, төрде үлкендер бар, аталары, әжелері бар, ардақты апа, мына құрметті үлкендер, ағалар, әкелер, бүгін Ясинамыздың мына тұсаукесер тойы, бір жасы құтты болсын. Құтты болсын Ясинаның бір жасы, бола берсін жақсылардың сырласы, болсын дейміз Жамбыл атамыздың құрдасы дейміз құрметті ағайын. 99 жүзге келіп жүз жасаған Жамбылдай деп жатса, Ясина деп мына есімі де әдемі қойылған екен. Адам баласының есімі бала күнінде және өскен шағында, бойжеткен бозбала шағында және қартайған шағында да өзіне жарасатын есім болу керек дейді. Мына Ясина деген есімді көптен мына естіп тұрғанбыз. Сондықтан осы атына зат сай үлкен азаматша болсын, елімізге елеулі, халқымызға қалаулы болсын ағайын. Мына енді өздеріңіз де көп адамдарды, көп асабаларды, әншілерді көптен көріп тұрғандарымыз, үй іштерің аман ба ағайын? Бара алмай қалып айып етпеңіздер. Қазір тек тойды қуалап, басқаны ойламай қалдық қой енді. Сондықтан көргенімізге қуаныштымыз. Апа, мына баламыздың өмір жасы ұзақ болсын. Ұлықпандай пейілімен мың жасасын. Мына елімізде тек қана тыныштық болсын, мына бәле-жаланың бәрі кетсін, артта қалсын. Осы Ясинаның тойынан кейін карантиннің бәрі ашылып, шашуымыз шашылып, мәртебеміз бір асылып, керемет тойда жүрейікші. Той қуанышымыз көп болсын. Мына енді менде бар. Ясинаның қуанышына келіп отырған барлық ағайындар тілек айтқысы келіп отыр, бірақ енді мен бір тост бергім келеді. Қағазым қайда? Домбыра дейді, домбыра. Жетпесе менде бар деген ғой машина. Қазір мына қадірлі ағайындар, осы неше жылдан бері армандап жүрген тойдың ортасына келіп куәгер болып отырған ағайындар, бүгін бір жақсы тілегімізді айтсақ деген оймен келіп отырған, ашық болып аспаны, барлығы да осында жақсы қадам бастады, нұрын төксін аспаны, тос айтатын адамдар, папа мамасының достары деп ортаға папа мамасының достары Әбибек, Арай, ортаға шығайық, давай. Нұрлан, Гүлжахан, Жанаргүл, Анарбек, Салтанат болды. Қол соғып қошеметпен төрге шақырдым. Жақын-жақын тұрайық, әрқайсысы, әркім өз әйелінің қасына. Мына Әлім, Әлім қайда? Жақындасайшы, мына Әлім деген құрметті ағайын біздің арғы атамыз. Өйткені Әлімнің бір баласы аты Шыңғыс туғанда болған дейді, аузында тіс, жиналып үлкен кіші әңгіме еткен ғажайып дәмдідай болмаған істесе, біз сол аталықтан тараймыз, сондықтан Әлімді көрсетемін мен, біздің аталарымыз деп. Көрсетуге де дене бітімі бар ғой құрметті ағайын. Бірақ маған неге кішкентайсың дейді, мен соңғы жағда туылғанмын. Ал енді мына келіп отырған құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Енді осыдан 4 жыл бұрын Бір керемет қуанышта тос айта алмай қалдық деп өкпелеп жүр екенсіздер. Соны біліп келдім мен осы жаққа. Осыларға айттырып жіберейінші деп әдейі келіп тұрмын. Бағанадан бері шығуыма болады деді, бірақ енді сіздерді келсе қашан келеді деп келіп тұрған ғой. Ал енді тілекті бастаймыз, қадірлі ағайындар, бәріміз де назарымызды бұрайық, тілек тыңдайық. Ой, Шәке, рахмет. Былай енді дұрыс, құрмет.